Алыстан менмұндалап көрінетін Алматының трамплин кешенін салған жұмысшылар жалақымызды түгел ала алмадық деп жүр. Құрылыс жасаған Данстрой, тол құрылыс компанияларына әкімдік әуелде 1 миллиард 400 миллион теңгенің маңайында берешек болған, бірақ аудиттік тексеріс жасалып, сома 525 миллион теңгеге азаяды. Жаңа шабектіңге қарасты благоустройствоға олар 525 миллион ақша қарыз. Өкмет. А бұл аудиттік тексерістен кейін тексен берешек берешек иә. Сол берешектің біз енді ақша бермегеннен кейін шуылдадық бәрін. Сотқа беруге ақша төлеймедік. Сонан кейін акиматқа келді де олар бізге 16 жылы осы 525 миллионның 248 миллион жұмыскерлердің зарплатасын жауап беремін деп уәде берген. Бұл қаулыға 2016 жылы қала әкімі Бауыржан Байбек қол қояды. Алайда әлі 75 миллион теңгенің айналасындағы ақша аударылмаған. Бұл 70 шақты қарапайым жұмысшының жалақысы. Компания өкілінің айтуынша, былтыр қаланың жаңа әкімі Сағынтаев қалған ақша өтіледі деп уәде берген. Беремін деген ақшасын есебінде біз оны смело устройствоны ары жалғастыра бердік. Сендік, міне ертең бір сүгіні өкімет береді, қорықпаймыз, жұмыс істей береміз. Но соңменен аяғында Трамп уже компания өз-өзін ұстай алмай қойды, ақша жоқ. Өкімет абанкрот. Байбек уәде берді, Сағынтаев уәде берді, управление строительство әрқашан ол уәде береді, әрқашан. 5 трамплин ірі спорт ғимараты. Бұл кешенді салуға әуелде спорт комитеті тапсырыс беруші болған. Бірақ бұл кейін Алматы әкімдігіне өтеді. Осы кешенді салған, жобалаған екі компания өзімізге тиіс қаражатты уақытында алмағандықтан қарыздардың кесірінен 2014 жылы жұмысымыз тоқтап қалды дейді. Бірнеше жылдық қарызды даулаған компания өкілдеріне еңбек инспекторы шықты. Ол компанияның қазіргі статусы істі шешуге кедергі дейді. Қазіргі таңда тол құрылыс та, Данстрой да жұмыс істеп тұрған жоқ. Банкрот та емес. Егер олар банкрот болса, немесе жұмыс істеп тұрса, біз заң шеңберінде барлық мүмкіндікті жасаушы едік. Инспектор мәселе әкімнің бақылауында дегенді айтты, бірақ оның қалай шешілері белгісіз. Сұңқар трамплині 20 миллиард теңгеден астам қаржыға салынған әлемдегі осы сипаттағы ең ірі кешендердің бірі. Манас Қайыртайұлы, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.